Қайырлы күн достар, сіздермен Аяжан, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен өте дәмді лакомка жасайтын боламыз. Рецепті соңына дейін қарап, ұнаған жағдайда каналға тіркеліп, лайк басуды ұмытпаңыздар. Алдымен жылытылған суымыз бен сүтімізді ыдысымызға құямыз. Бөлме температурасындағы сары майымызды салып, жақсылап ерітеміз. Мен сүт пен суды бір ыдысқа құйып, жылытып алдым. Қант саламыз. Тұз. Дрожь салып, алдын ала електен өткізілген ұнымызды екі бөлікке бөліп, жұмсақ етіп қамыр илейміз. Қамырымыз жұмсақ болып шығады, аздап қолға жабысады. Ол еш нәрсе қылмайды. Кейін қамырымызды ашуға 1,5-2 сағатқа жылы жерге қойып қоямыз. Неге қамырымыз дайын болды, енді бұны бөліктерге бөлеміз. Осы рецептпен менде 11 лакомка шықты. Көз мөлшерімен бөлдім. Таразы болса, таразымен бөлсеңіздер де болады. Барлығын бөліп, заттардың мөлшерлерін описание бөлімінде қалдыратын боламын. Осылайша дөңгелек етіп, золаларға бөлетін боламыз. Барлығын бөліп алып, 5-10 минутқа бетін матамен жауып қоямыз. Кейін тағы көтерілуге 5-10 минутқа қоямыз. Осы уақытта духовкамызды 180 градуста қыздырып аламыз. Және де лакомкаларымыздың булочкасына жұмыртқаның сарысын әдемілеп бір келке етіп жағатын боламыз. Лакомкаларымыз пісіп шыққанша кремін жасайтын боламыз. Сгущенное молокоға сары майды қосып, жақсылап араластырамыз. Ұзақ араластырсаңыз да қою болады. Мен бұл жерде азырақ араластырып қойыппын.
Мінекей лакомкаларымыз дайын болды. Өте жұмсақ, дәл балалық шақтағы буфетте сатылатын лакомкаларға ұқсады. Міндетті түрде жасап көріңіздер, баршаңызға ас болсын.